Так, мына соңғы жері ғана қалды. Давайте бұрап жіберейік, жайлап жайлап. Все, болды. Болып қалған сияқты енді, білмеймін, әдемілеп істеп қойдым. Че там, жителдер, енді давай көреміз ба істеп? Давай, давай, енді оны көрейік та, көрейік та. Давайте енді көрейік. Наверное, енді алмаз шықпай ма, көре жатамыз бұл жағын. Қазір достармен амандасып жіберейін. Бәріңе сәлем, достар, сізбен, короче, Дулат, достар. Бүгінгі видеомызды көріп тұрғандарыңыздай, мен де осындай алмазный завод алдында видеоны көріп тұрғандарыңыздай, алдындағы видео голем завод шығарғам, ал бүгін мен алмазный завод шығардым. Сіздер, достар, видеоны жалғастырмастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, мені 900 жазылушыға жеткізіп тастаңыздар, жеткізіп тастаңыздар, достар. Так, достар, давайте енді сіздерге осыны бірінші таныстырып кетейін. Міне, мына жерде алмаздың суреті тұр, осындай өзі жүретін осындай бір аппарат бар. И мына жақта алмаздар шығу керек, достар. Енді білмеймін, ол жағын шыға ма, шықпай ма. Жедел, сен шығады деп ойлайсың ба? Иә, білмеймін енді ол жағын, көрсеші енді өзің бір бәле. Қазір давайте көрейік. Жедел, давайте, дайынсыңдар ма? Дайынмын, давай, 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 көрсеші, Дулат. Давайте, достар, сіздер лайк басып тіркеліп отырыңыздар, ал мен болсам давайте істеп көрейін. Ал 1, 2, 3. Так, че за? Қандай алмаз, достар? Че, әртүрлі түсті алмаз ба? Не біледі ол? Ема, Ема, че за алмаз мынау, че за алмаз, зор ғой мынау, маған берші, давай. Бермеймін, жында келсін ғой, өзім бірінші алмазым бұл менің. Қандай алмаз екенін қаяқтан білемін мен? Ема, тоқта, тұра тұрып көрейік бұны. Так, достар, бірінші алмаз кетті, давайте екінші алмаз көрейік. Қандай алмаз түседі екен бұл? Опана, достар, че за заттар түсіп жатыр мына жерде? Алмаз түсу керек қой негізі маған, бірақ мынандай бір заттар түсіп жатыр. Жарайды, давайте үшінші затты көрейік. Үшінші зат бізде, о, міне алмаз, достар, алмаз шықты. Давайте төртінші затты көрейік. О, изумруд, достар. Мына жерден сонда бүкіл нәрсе шыға ма сонда? Ема, достар. Че, житель, ренжіме, саған беремін ғой заттар. Ешкімге айтып қойма, саған беремін, мақұл ма? Иә, давай, давай, саған беремін, саған беремін дейсің ба? Иә, иә, саған беремін, тоқта, ешкімге айтып қойма. Не деп тұрсыңдар, ё-моё, не деп тұрсыңдар? Ештеңе, ештеңе, ане қарашы, не қарап тұрсың бізге? Давайте, давайте бәрін шығарып, шығарып, шығарып көре берейік, не шығады екен бізге. Давайте тез істей берейік, бізге қарамау керек. Ё-моё, Дулат, қарасайшы, ё-моё, қара, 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 Дулат. Так, қазір қараймын, қазір, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, давайте до конца көрейік. Ема, достар, че за заттар мыналар? Алтын да бар ма ішінде? Қараңыздар, давайте алып көрейік. Воу, мына қараңыздар. Че там, жедел? Ё-моё, зор ғой мынау деген, ема, Дулат, Дулат, түсші жерге. Ема, достар, қараңыздар, мынаның үстіне пайда болдым. Мә, достар, мынау кәдімгідей мынау деген зор ғой, мынау аппаратын біздің. Мына жерде былай адам тексеретін бар. Так, достар, мынау бізді кіргізбей тұрған сияқты мынау деген. Достар, мынау кіргізбейді мынау бізді, ема. Жедел, мә, заттар саған лақтыра салайын. Так, ойбай, былай лақтыра салайын, әйтпесе мына жерден мені кіргізбей жатыр. Үстінде бір алтын бірдеңе болатын болса, кіргізбей қояды екен мына жерден. Так, давай, жайлап кіріп алайық. О, все, болды, кірдім, кірдім. Қайтадан алып аламын. Ема, Дулат, дерзкий мынау, давай, до конца бәрін шығарып тасташы. Давай, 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 дайын, қарап тұрыңдар. Так, достар, лайк басып тіркеліп отырыңыздар, ал мен болсам толтырып шығарайын. Так, давай, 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 достар, бірдеңелер түсіп жатыр, әйтеуір, ана жақтан көріп тұрмын. Қазір, до конца, до конца, давай, достар. Так, че за бір зат? О, достар, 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 мына қараңыздар, мына қараңыздар. Ема, қараңыздар. Вау, достар, дерзкий ма? Ема, достар. Так, давайте мынаның үстінен пайда болайық. Оппана, достар, дерзкий, күшті, күшті. Қараңыздар, былайынан достар. И все, достар, қараңыздар, әдемі, әдемі. Мына жерде алмазым қайда кетті мен? Сендер ақ қойдыңдар ма? Жоқ, өзің ақ қойған. Жындысың ба, қандай ақ қойған? Қойып қойдыңдар ана жерге алмазды. Мен алған жоқпын, мен, не қарайсың маған, не, қарама маған. Ема, қуады екенсіңдер таза. Так, ей, бұнда керек емес. Ой, ема, бәрін сындырып алғам қалай кетті. Жарайды, бізге алмазды қоя салайық осы жерге әдемілеп. Алып қоймаңдар, біреулер мен кетіп қалсам деп алып қойған емес, қуады екенсіңдер, сендер таза. Тиіспеңдер оған. Әйтпесе ол алмаз шықпай қалады. Давайте, давай шығарайық до конца, бәрін бітіріп тастайық, әйтпесе, достар. Так, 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 давай, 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 не шығады екен, давай, бәрін көрейік, бәрін көрейік. До конца көрейік. Так, достар, ема, до конца енді істеп болдым, енді барынша істеп болдым, қазір көре жатамыз енді бізге. Опана, достар, че за бір новый заттар келген мына жерге? Че там, жедел, мына жерге не келген өзі? Білмеймін, ема, че за бір басқа бір заттар шығып кетті ғой. Білмеймін, до конца көрейік, давайте, мына жерде бір заттар бітті ме өзі? Былай қарап көрейік, қарап көрейік. Так, достар, әлі че-то ауыр мынаның іші. Былай ашамайды екенсің әлі. Давайте алып көрейік бүкіл заттарды. Бұл үшін заттардың бәрін қолымнан ұстай салайық. Сумкаға салсақ, достар. Так, опана, достар. Че за қылыш мынау? Осындай да қылыш бола ма не, достар? О, достар, мынау маған қызықты, қызықты. Ей, мен заттарым қайда, маған заттарым? Ей, шынында мынау достар. Мына жерде көп заттар шыққан, көп заттарым қайда кетіп қалды менің? Е, жедел сен бағып қойған, ема, мына жерде заттарым бәрі қайда кетті? Сен маған қылыш қана бұйырдың ба не? Е, айуан, жедел, әкел бер, е, әкел. Так, достар, мына жерде бағана түсінбедім. Заттарым бәрі қайда кетіп қалды өзі? Жарайды. Ой, енді давайте қайтадан тағы да шығарып көрейік. Так, не шығады, не шығады екен, давай көрейік, көрейік. Так, достар, енді до конца мен шығарып болдым енді, көрейік енді, мына заттарды алып көрейік кәдімгі. Оппана, достар. Міне, достар, чё за? Так, давайте шығып көрейік. Ой, достар, мына мен шығармай тұр, давай мына жақтан шығып келе салайықшы, жарайды. Қазір келемін, қазір жедел, қазір келемін. Бері кел, Дулат. Мына шақырып отқан несі болады екен? Столға отырып алайық, достар. Столға отырып алып, былайынан заттардың бәрін қарамаймыз. Қараса, менде осындай басыма киетін бір череп тұр екен менде, жарайды. И осындай бір давайте бәрін қолданып көрейік. Не мынау? Маған қызық отыр, достар. Ей, қайда кетті мынау? Давайте былайынан мына жерге апарып көрейік та. Былайынан. О май гад, достар, мынаны қараңыздар. Ема. Чё за? Осындай зат бар ма не, достар? Жарайды, жарайды, давайте ана басыма киіп көрейік кәдімгі. Опана, опана, достар. Қараңыздар. Омана деп отырмын ғой, достар. Ема, қара, давайте еще үстіме киімдер бар екен. Ема, әдемі, әдемі. Маған, достар, ұнап жатыр. Ема, давайте жедел барып қайтайық. Не деп айтады екен? Ема, мен хпымды қараңыздар, хпымды қараңыздар. Толып кетті менің жүрегім. Ема, короче, қара, жедел. Ема, не киіп алғансың үстіңе? Қарасашы, ема, білмеймін, әйтеуір осының ішінен шықты ғой. Давай, сендерге де керек па, сендерге шығарып беремін мен. Достар, давайте, сіздерге де осындай киім, осындай қылыш, осындай заттар керек болатын болса, сіздер комментарияға керек деп жазып кетіңіздер, немесе менің арнама тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Так, достар, давайте бәрін до конца шығарайық. Не бар екен тағы да? Ой, әлі алмаздар шығып отыр, бітпейтін алмаздар екен. Давайте, мен байып қалдым ғой, достар. Бұдан кейін, достар, мен қалаға тұрсам да болады негізі. Давай, до конца шығарып тастайық, до конца, до конца, до конца, давай, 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 давай. Міне, бітпейді екен конкретно, достар. Сіздерге қалай шығатынын көрсетейін мен. Әне, достар, шығып отыр әдемілеп. Так, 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 так. Көріп тұрсыздар ма сіздер, достар? Ема. Давайте до конца толтырып шығара берейікші, қазір не шыға береді екен өзі. Что-то осындай қылыштар шықпай қалды ғой. Бағана шығып еді. Жедел, сен бағана алып қойған жоқсың ба? Жоқ, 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 алған жоқпын. Сен что-то подозрительныйсың, ема, ем. Так, достар, мына жедел бағана мына жерде көп заттар жатыр еді, соны алып қойма деп қоямын, ема. Так, қызық болып тұр маған. Жарайды, оны кейінірек көре жатамыз. Ой, достар, давайте бәрін шығарайық. Кішкене ұйқым келіп кетті уже деген түс болып кетті, ема. Ұйықтау керек еді. Так, жарайды енді. Қой, үйге барып ұйықтап қайтайыншы онда мен. Жедел ештеңе ұрлап кетпеңдер, е. Қой, үйге барып ұйықтап қайтайын мен, достар. Так, давай, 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 ема, так. Так, ема, что-то ұйқымнан ояндым мен. Бүгін түн болып кеткен, бұл бағана жұмыс істеу керек еді. Фух, міне шошып жіберді мынау деген, ема, қорқытып жіберген қалай кетті өзі? Так, жителдер үйіне кетіп қалған ба? Жарайды, жителдер үйіне кетсе кете берсін, маған кім тиіседі дейсің, давай жайлап өзім істей берейік. Так. Так, давай істей берейік, шыға ма екен өзі? Так, чё за заттар? Кім айтқан заттарды? Үйіне қуады екен ғой, жителдер ма? Так, давайте жителдің үйіне барып қайтайық кәдімгі. Маған қазір керек болып тұр жедел деген. Барайықшы кәдімгі, не істеп жатыр екен өзі? Так, түсінбедім, түсінбедім. Мынаның есіктің несін жауып тастаған да, қуады екен ғой жителі. Еу, что-то мынау осы жедел ұрлаған сияқты, достар, қараңыздар. Ей, так, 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 давайте есік қағып көрейік. Өу, так, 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 так. Достар, мынау ашпайды мынау. Ей. Так, мынау, достар, ашпай тұр. Ей, жителі, шық, шық, жителі. Мына есік жауып тастаған қалай кетті? Басқа жителдің үйіне барып қайтайық кәдімгі. Так, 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 давайте. Жителдер, короче, анау үй неменеге жауып тастаған? Ол бағана бар ғой, бес мың доллар. Саған айтамыз, ұмытып кетіппіз ғой. Сен ұйықтап жатқан екен, айтпадық. Ол бүкіл заттардың бәрін тонап кіріп кетті үйіне. Қуады екен ғой, сендер кішкене қарасыңдар болады ғой. Білмеймін ғой өздері ғой. Кірді да тонап кетті бәрін. Айуан, қазір мен оны өлтіремін. Тиіспе, Дулат, е. Шығасың ба мынау? Не болды саған, Дулат, бірін заттарға, біздің ауылдағы жителдерге тиісіп. Конкретно кейін сенімен сөйлесемін. Қорқақ мен. Айырам сені кейін. Ема, достар, мынаумен ерегісіп қалғым қалай кетті мен? Ема, мен жиырма конкретно, ема, достар. Жарайды, давайте ерегісіп талқандап көріп мен де, өйткені балта бар ғой. Қазір талқандап көріп. Жедел. Опа, мынау, достар. Ей, уф, мынау ұрып жатқан несі? Мә саған, ема, достар. Уф, менде қылышым болғаным жақсы болды. Сразу өлтіріп тастадым мынаны. Так, достар. Мынау натура тонап кеткен мені. Менің үстімде бірақ киім тұр, ананың ішін тағы да киім алған ғой бұл деген. Ема, достар. Арам житель сөйлемей келіп мен ұрып отқан қалай кетті мына жительдің, ема. Давайте, ебать, достар. Чё за заттар бәрі ұрлап кеткен ғой мынау? Так, давай алып алайық өзімізге еще осындай сандықты қаяқтан алған бұл бәле? Ема, арам, ема, давай, житель. Қазір сен өлдің, ертең көре жатамыз ол жағын. Так, достар, давайте осы. Ойбай, мынау қатты екен, достар, конкретно қатты екен. Давай, сонда да. Оппана. О, достар. Так, давай, жарайды, сындырып ала салдық. Мынаған мынау керек емес, мынау керек емес, жарайды, лақтырып жіберейік. Все, болды, достар. Үйге тайық, ұйықтайық, ұйықтап қалайық, достар. Уф, ема, жительдер арам, ема, ертең тағы да заттар ішіне тап қалсам, ішіндегі заттар бәрі тонап кеткен. Так, достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгінгі видео соңына жеттік. И сау саламатта болыңыздар. Аман жүздескенше, достар, келесі видеода кездесеміз. Чао, достар.